Сәлеметсіздер ме? Алматы облысы Еңбекшіқазақ ауданы Жүнісбай Қайыпов атындағы орта мектептің бастауыш сынып мұғалімі Қыдыралиева Хасия Дөшетқызы сабағын ұсынады. Әдебиеттік оқу пәні 4-ші сынып. Балалар, армандар орындалады тақырыбында қашықтықтан оқыту сабағын бастаймыз. Бүгінгі сабақтың оқу мақсаты таныс мәтінге жаңа кейіпкерлер қосу, жаңа сюжеттер енгізу, өлең жазу. Және сонымен қатар, бүгінгі сабақта өлеңді зерделеп оқитын боласыңдар, қателерді тауып түзететін боласыңдар. Балалар, мына суреттерге мұқият қарап зерделеңдерші. Өткен замандағы адамдар болашақ туралы нені армандауы мүмкін? Әрине, суреттерге қарап отырсақ, біздің ата-бабамыздың еңбегі өте ауыр болды. Олар болашақта осы еңбек жеңілдесе екен деп армандады. Енді мына суреттерге қараңдар. Осы суреттерге қарап отырып, өткен күндерді қазіргі өмірмен салыстырып, әңгімелеп көріңдер. Қалай ойлайсыңдар, біздің ата-бабаларымыздың еңбегі жеңілдеді ме? Армандары орындалды ма? Әрине орындалды. Қаншама аумақты алып жатқан алқапты трактормен жыртып, онда жайқалып өскен егістікті комбайндармен жинап, айлап апталап жүретін жерлерге әп сәтте жылдам жүретін пойыздармен жетіп, қараңғы түн түскен кезде бөлмемізді жарық қылатын электр шамы ойлап табылды. Осының нәтижесінде біздің ата-бабамыздың армандары орындалды. Ендігі кезекте қойын дәптер әдісі арқылы Бүркіт Ысқақовтың өмірбаянын дәптерлеріне қысқаша жазып жіберіңдер. Қойын дәптер әдісінің қолданылуын айтып жіберейін. Бірінші, автордың өмірбаянын жазыңдар. Екінші, автордың туылған жылын жазыңдар. Үшінші, автордың шығарған шығармалармен танысып, оларды жазып қоясыңдар. Ал ең соңында 4-ші кезекте осы автор туралы алған қосымша ақпаратты жазасыңдар. Ал балалар, Бүркіт Ысқақовтың «Қанатты қиял» деген өлеңі ұсынылып отыр. Сендер бұл өлеңді түсініп оқуларың керек. Сендер оқымас бұрын, мен нақышына келдіріп, мәнерлеп оқып берейін. Жазғы тұрым, жайлы кеш. Аулақта отыр қарт ата. Қасындағы ұлына әңгіме шерін тарқата. «Шырағым», деді ол, «ертеде ұшатын кілем болыпты, айшылық алыс жерлерге шапшаң жетіп қоныпты. Адам оған ауыр жүк, артып көкке ұшыпты, кең аспанды аралап, айды, күнді құшыпты. Тыңдап сөзін атаның, оқуға жүріп ол кетті. Содан бері арада талай ай, күн, жыл өтті. Қайтты бір күн баласы, самолетін самғатып, өнерімен ұшқыштық көрген жанды таңғалтып. Осылайша атаның қиялын сан ғасырлық шығарып біз шындыққа, іш жүзіне асырдық». Неке балалар, осы өлеңді өздеріңе жақсылап оқыңдар. Одан кейін өлеңнің мазмұны мен мына берілген суреттің арасында сәйкестік байланыс бар ма екен, соны да аңғарып қойыңдар. Келесі тапсырма – зерделеп оқы. Осы өлең мазмұнына байланысты екі тапсырма беріліп тұр. Бірінші тапсырма – қарттың әңгімесінен ертедегі адамның жақсы өмір туралы қиялын тауып оқы дейді. Ал екінші тапсырмасында ақын өлеңнің тақырыбын неліктен қанатты қиял деп атаған? Осы сұраққа жауап берулерің керек. Жарайсыңдар балалар, өте дұрыс. «Шырағым», деді ол, «ертеде ұшатын кілем болыпты, айшылық алыс жерлерге шапшаң жетіп қоныпты, адам оған ауыр жүк, артып көкке ұшыпты, кең аспанды аралап, айды, күнді құшыпты». Мінекі осы өлең жолдарында атаның арманы, қиялы айтылып отыр, е балалар? Ал енді, неліктен қанатты қиял деп атанды деген сұраққа осы жерден ақ жауап беруге болады. Атаның арманы не болды балалар? Әрине,
Баласы болашақта мықты ұшқыш болса екен деп армандады. Келесі кезекте тыңдалым. Бүркіт Ысқақовтың қанатты қиял және Ыбырай Алтынсариннің өнер білім бар жұрттар өлеңдеріндегі кейіпкерлердің арманы орындалғанын қалай дәлелдеуге болады? Ол үшін ұсынылып отырған мына бір видео жазбаны мұқият тыңдаңдар балалар. Өнер білім бар жұрттар тастан сарай салғызды. Айшылық алыс жерлерден көзіңді ашып жұмғанша жылдам хабар алғызды. Аты жоқ құр арбаны мың шақырым жерлерге күн жарымда барғызды. Адамды құстай ұшырды, мал істейтін жұмысты от пен суға түсірді. Отынсыз тамақ пісірді, сусыздан сусын ішірді. Теңізде жүзді балықтай, дүниені кезді жалықпай. Білгендерге осылар бәрі дағы анықтай, білмеген де данықтай. Біз де бекер жатпалық, осыларға таныспай. Ат өнері білінбес, бәгеге түсіп жарыспай. Желікілеп шыққан көкшөптей, жаңа өспірім достарым, қатарын кеттау алысқай, ұмтылыңыз қалыспай. Біз надан боп өсірдік, иектегі сақалды, өнер жігіт көркілеп, ескермедік мақалды. Біз болмасақ, сіз барсыз, үміт еткен достарым, сіздерге бердім батам. Ал балалар, көріп болсаңдар, енді осы ойымызды дәлелдейік. Бүркіт Ысқақовтың қанатты қиял және Ыбырай Алтынсариннің өнер білім бар жұрттар өлеңдерінде кейіпкерлердің арманы орындалды. Ал енді осы арманды орындау үшін әрбір бала, әрбір адам терең білімді болу керек екен. Және жүректеріндегі үміт еш уақытта сөнбеу керек екен. Тек қана алға ұмтылуы керек екен. Келесі тапсырма айтылуы мен жазылуына байланысты кестеден қате сөзді тап дейді. Кәнеке бір сәт қараңдар. Өте дұрыс, жарайсыңдар балалар. Айтылуында ұшқыш деген сөзде қате бар екен, е? Ал жазылуында өнер деген жерде қате бар екен. Енді қорытындылайық. Сонымен балалар, баланың мамандық таңдауына не әсер етті? Ата анасының ақылы, еңбек, өнер, талап, оқу, әкесінің жетелеуі, өз ақылы. Осының қай нұсқасын таңдауға болады? Әрине дұрыс айтасыңдар балалар. Осы нұсқаның бәрін де таңдауымызға болады екен. Балалар, осымен біздің сабағымыз аяқталды. Осы сабаққа байланысты сендерге оқу тапсырмасы беріледі. Сен квейін құрастырасыңдар, яғни бес жолды өрлейін. Зат есімге арман деген сөзді аласыңдар. Көңіл қойып тыңдағандарыңа, осы видео жазбаны көргендеріңе көп рахмет.